Ассалаумағалейкум, құрметті миллионерлер, сіздермен бірге мен Зе Құлымбет. Бүгінгі менің видеом өте қысқа болмақ, себебі мен қазір NFT сатып алайын деп жатырмын, соны сіздерге как раз көрсеткім келді. Видеоға лайк басамыз, комментарийға өздеріміздің ойларымызды жазамыз және біз бастаймыз. Сонымен достар, мен қазір Crosspunk сайтынан NFT алайын деп жатырмын. Міне бізде бір NFT-нің бағасы 0,1 BNB. Қазіргі уақытта бізде осталось Crosspunkов 2971. Даже обновление жасап жүрейін, міне бізде қазір азаю керек, 2949 болды. Міне мен қазір эко NFT таңдаймын, Mint Crosspunk'ты басамын. Менде реферальный код бар, кстати. Mint Crosspunk'ты басамын, мына жақта бізде не шығады. Сонымен достар, алғаш рет мен өзіме екі NFT сатып алдым. Сіздерге қазір көрсеттім. Бізде MetaMask арқылы Binance Smart Chain желісі. Енді өзіміздің NFT-мізді көру үшін сіздер MyPunk деген жерге кіресіздер. Осы жерде міне біздің екі NFT-міз тұр. Біреуі Crosspunk 4701, екіншісі Crosspunk 4702. Мынау женский, мынау мужской екен. Ранг мына жақта 8306, мына жақта ранг 3543. Міне примерно осылай. Енді көреміз. Мен біраз күтемін, потом барып уже маркетплейстердің бағасын салыстырып қарайтын боламын, қаншаға бұл NFT-ні алдағы уақытта сатуға болады. Сол себепті достар, сіздердің алдарыңызда мен Зе Құлымбет. Қосымша сұрақтарыңыз туындарса, комментарийға жазып отырсаңыздар болады. Лайк, подписка сізден обязательно. Кездескенше, чеки, пау.